Мен. Ай, басым. Әй, тұрайсың. Қойшы, ұйықтаймын мен. Тұрай, қайда кеттің? Әлгінің бөлмесі қай жер еді? Әй, тұрсайшы, не қылып жатсың? О, әже! Болды ғой. Сіз келдіңіз ба, әже? Иә, иә, жаңа келдім. Әжем келіпті ғой, йо! Әжем, бері келіңіз, бетіңізден сүйіп қояйын. Жаным әжем, муа, қайда кетіп қалды әжем? Муа, жаным әжем. О, әжем келді. Жа, болды, жүріңдер, кеттік. Тоқтаңыз, әже, мен мына жаққа бірдеңе істей салайын. Йо, барлықтарыңа сәлем, достар, сіздермен бірге мен Джинго. Иә, бүгін бізде ауылдағы өмірдің екінші сериясы, иә, достар. Кешегі бөлім сіздерге ұнады ғой деймін, сондықтан бүгінгі екінші сериясын шығарып тұрмын, иә, достар. Йо, бүгін бізде әже келіпті үйге. О, әже жан. Сарқыт келдім. О, әже қаладан сарқыт келіпті, алақай. Мәкөнтай, қалай ұйықтадың, Мәкөнтай? Жақсы. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Ата қайда? Ата, атаң қалаға кетіп қапты. Әлгі осы үйдің шатырынан найзағай түсіпті ғой. А, иә, иә, солай, Сол солай, үйде иә, иә. құлақ қап. Есімнен шығып кетті ғой, ё-моё. Атаң жоқтық жан болды. Мәкөнтай, бері кел, шай ішеміз. Ой, мен сарқытымды берейін. Тоқтаңыз, мен қазір, ох, дала деген жадырап жайнап, шай қайнап деп шай ішіп кетсең. Апа, чай! Тамақ. Апам, апам деген ғажап керемет. Так. Ал, чайға келіңдер, балаларым. Ал, апа, чай. Ох, сіздің чайыңызды сағынбал. О, апа, чай. О, о, давай, чай ішіп алайық. Енді бір чай. Ох, чай деген тамаша. Ой, кешір, Мәкөнтай. Қазір тұрамын. Сенікі мен алып қойыппын. Мәкөнтайдікі мен алып қойыппын, тоқта. Мә, Мәкөнтай. Давай, әне. Алдың. Ох, чайдың дәмдісі. Апам, чай деген керемет. Ішесіңдер ме, балалар? Ішем, апа, мен ішем, мен ішем. Мен ішем, Мәкөнтай, мен ішем. Талас. Мәкөнтай, мен ішем. Так, так, так. Ах, қымыз деген тамаша. Жақсы, апа, чайыңыз тәтті болды. Мен мыналарды мына жаққа сала салайын. Так, так. О, үйде деген қымыз бәрі жетіп артылып жатыр. Үй деген тамаша. О, спрайт тұр ғой ана жақта. Так. Жақсы, апа, мен мына жаққа жұмыстармен барып келейін, апа. Жарайды, балам. Өзім ауылмен танысып дегендей. Мәкөнтай, бүгін не істейміз? Білем ғой, балам. Мәкөнтай, не істейміз біз? Ой, атпен нан алып келейін. Атпен барайық. Ай, жаяу барайықшы, жап жақын ғой. Атпен барсақ. Так. Балам, ай балам. Ау, әже. Магазиннен нан мен ет әкпеш. Жарайды, апа, барып Нан келейін. мен ет Мәкөнтай, жүр. тапты. Ой, сен де бір атқа мініп қайта-қайта атты ұзақ жолға салмасай. Мен үй тазалай тұрайын біраз. Та, жақсы, апа. Так. Так, так, так. Бүгін дейтін не істейміз? Ой, бұл Мәкөнтай дейтін кетіп барады, кетіп барады. Ё-моё. Эх. Қалайсыз? О, жақсы, не, Мәкөнтай? Қалайсың? Жақсы. О, қалайсыз, сатушы? О, жақсы, өзің қалайсың? Жақсы, жақсы. А, Қалай не демалдыңыз? О, жақсы. Е, маған бір ет пен нан бере салыңызшы. Жарайды. Так, маған ет пен нан. Мынау, мынау немене болып кетті? Так, ет пен нан бере салыңыз. Так, так, так. О, ет. Балам, ей балалар. Мен ана аталарыңның барып егінін етіп келейін. Жарай ма, балам? Апа, оны мен өзім істей саламын. Сіз Жоқ, тамақ жоқ, ауырып алма, балам. Апа, сіздің беліңіз ауырады, апа. О, ақша. Жа, жа, балам. Жақсы, неше болып жатыр ақшаңыз? 1000 теңге ғой. А, жақсы, мен. Так, мына жақтан бір 1000 теңге. Ой, Мәкөнтай, не деген сөз Опа. білесің, а? Құс алғансың ба не? Атпен жүрмін ғой. Білмеймін. Құс дейді, қай жақтан құс көріп тұр, білмеймін. Иығыңда Так, отырайын. так, так. Ойбай! Не болып кетті, ё-моё. Чё-то бүгін Ай, деген ана. ұйқы. Телгөршіні қонаққа шақырыңдар. Жақсы, жақсы, мен дүкеншіге барып келейін. Ана көрші де келсін. Аға! Аға! Көрші аға! Көрші аға! О, көрші аға! Ау, Сізді апам чайға шақырып жатыр. а, сағат нешеде? Мына, бір 12-де келсеңізші. О, жарайды. Жақсы. Ай, жөн болды ма, апама 12-де деп айта салдым. Ойбай. Чё-то білмеймін, бір ауырып қалған ба, бірдеңе болып қалды ғой деймін. А, аға, атам атты көріне ма? Ағам атты, әлгі атам атты қайда еді? Білмеймін, Мәкөнтай үйдің дауысы шығып жатыр ма? Иә. Ағам қайда? Так. А, мында. Так, так, так. Аға, атам. Так, так, так. О, Мәкентай. Мәкентай, ой балам. Ау, үйге кіріп қарбыз жеп алыңдар. Апа, міне әкелдім ет пен нан. Жә, жә. Мәңіз, Жә, тоқтаңыз. қазір алам ғой. Мен балам. сізге берейін. Так. О, Мәкентай, Так. қалайсың? Ой, жақсы өзіңіз. Так, так. О, Көрші, келіңіз үй, көрші. о, кеп қойдыңыз ба? Жақсы, үйге кіріңіз. Аман, аман балам. Қалайсың? Қашан келдіңіз? Мен бағана таңертең келгем ғой балам. Мен түсте сені бір көрейін деп. Кел қарбыз жеп ал, қарбыз берейін сендерге. Жарайды. Так, үйден хабарласып жатқан Қалада сияқты ғой. қалай екен? Ала жақсы екен. Ана қарбыз Алло, жеп алыңдар балам. алло, иә, иә. Иә, барлығы жақсы. Жеп алыңдар ана қарбызды. Жарайды, әке. Жақсы, әке, жарайды. Ай, дәмді қарбыз екен. Жеп алам балам. Әкем хабарлы. О, апа, маған хабар қарбыз берсеңізші, ауылдың қарбызын сағынып қалдық қой. Мә балам. Сойқан ғой мына қарбыз. Нан жейсіңдер ме? Ха, нан жейсіңдер ме? Жоқ, апа. Мәкентай, кеше мына хабарландырудан айтып жатты еді ғой. Міне қазір де айтып жатыр. А, жақсы. Мәкентай, Мәкентай. Маған бір ат берші балам. Жақсында атам. Атам, әжем деген аттан алады жас кезінде деген әжем. Мәкентай мен апар. Менің әжем красавчик қой. Апа, мында ат. Мынау атамның Так, атамның огородын істеп салу керек еді, ёпт. Огородын мен істей салайын. Ей, маған огород істейтін немен әкеліп кел бар. Көріп қалдым. Мәкентай, маған огород істейтін нені әкеліп кел. Не? Керканы әкеліп берші өзі. Огород істеп алайын мен. Еба, әжем атқа мініп алды ғой. Ай, Мәкентай, мен кеттім. Қайда барасыз, әже? Магазинге барып балық етін әкеліп кел. Ай, көрші. Ей, көрші, барсаңызшы. Мәкентай, керканы әкеліп келдің бе? Әкелдім ғой. Әкелсей, берсей енді. О, беріп қойсың ғой. Ай, сәлеметсіз бе? Ей, сәлеметсіз. Так, так. Опа деп. Атамның огородын істеп алайын. Мен Так, так. Атам огородын егіп еге берейін. Жинап ала берейін. Ох, жаңбыр біздің ауылда ең жақсысы, тез тоқтар. Так, аташканың огородын істеп, жақсылап отырып істеп бермеймін ба? Мәкін, на, енді атам огородын істей салып кеттік. Мәкентай, маған бір немедір әкеліп берші. Сәбіздер тағы бір егіп салайын. Сәбіздің тұқымы ба? Иә, сәбіздің тұқымын әкеліп берші. Мәкентай. Ұрығын. Мәкентай. Ай, Мәкентай. Мәкентай. Так, сәбіздер Маған болады. деген картоптың ұрығын әкеліп келе қойшы. Жаман Мәкентай. Жақсы, жақсы. Апа, картоп екіп келе жатсыз ба не? Иә, бағана атаң хабарласып айтты ғой. Картоп егіп қойыңдар. Барғанда аяғыма картоп жағам деді ғой. Езіп алып жағады екен. Мә? Онда міне мына қатарға сіз картоп егіңіз, апа. Мен мынадарды, мен мына қызылшадарды жинап жіберейін. Так. Тез-тез жинап жібер. Мәкентай аты кетіп барады. Жинадым. Сіз осы қатарға, осы екі қатарға Жа. немен егіңіз егіңіз. Так. Так, так. Ja, осы екі Мәкентай қатарға ексем. тез әкеліп келсе. Картопты шеткі екі қатарға егейін, е балам. Жақсы сөйтіңіз, апа. Мәкентай, маған сәбізді бере сал да, апа, апаға картопты апар. Давай, тез. Мәкентай болсаңшы. Әкел, Мәкентай. Опа, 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 опа. Егіп сай, ауылда деген тамаша, атама көмектесіп тұрмаса. Апа, осы сіздер мынаны, мына суды жауынның суынан алып жатсыздар, е? Бүгін біз дейтін бір атаға дейтін арнап неметіп береміз ау деймін. Мәкентай, былай тұра қойшы. Так, так. Ох, мына жерде оппана деп былай секіре салайын. Жа, мен балам егіп болдым, кетейін. Суын өзің құйып қоясың ғой, анадан. Жарайды, жарайды. Мәкентай, бергеші, саған әңгіме бар. Әже, қалай ойлайсыз? Бүгін біз атама Мәкентай екеуміз Ана, жылқыны А, жылқыны шығар, анау огородты жейтін болды, шығар Мәкентай. Шығар ана жылқыны. Босай, Мәкентай. Мәкентай, болый. Қуады ғой Мәкентай деген. Тез Давай, шығар мені ана шығара сал. жылқыны. Осыдан атам келгеннен кейін Апа, апа, апа. жесін. дейсіз? Бүгін біз Маконта екеуміз бір жерге, атама арнап, осы огородқа арнап, су өзімізге де керек дегендей, құдық қазсақ қалай? Жа, өздерің біліңдер. Жақсы, мен онда Онда мен сендерге айыра қымыз әкеліп келейін. Құдық дайындай берейін. Жа, мен қымыз әкеліп келейін, балалар. Ай, ак, Маконта, кетші былай. Жа, мен мына жақтан құдық қаза берейін. Так, так, так. Так, мына жерді былай былай еге берейін. Ойбай, Маконтайға келгесін кейін маған сатып бер демесем, мына жақтан шығатын. Опа, опа, опа. Ох. Осы болады. Маконтай, саты бер маған. Жақсы. Опа, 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 оп, оп. Жалпы жұмысқа жақсы міне. Опа, опа, опа. Маконтай, бол. Қазып беремін. Ой, Әже, әже, аяғыңыз. Ай, аяғым. Әжемнің аяғы ауырып қалды. Әже, әже. Әже, бәрі дұрыс па? Маконтай, Маконтай, саты ақтыр, саты. Жа, қазір. Әже, тұра тұрыңыз. Мен мына жақтарды ақырын ақырын қаза берейін. Алла. Маконтай, босай. Алла, аяғым. Маконтай, босай. Неғып тұрсың, Маконтай, әжем. О. Әже, маған беріңіз сатыны, мен сізге қойып берейін. Жа, балам, болды енді, қойып берші енді. Берсеңіз сатыны, сіз де қойың. Пи, мынаның бәрі неге түсіп кетті? Әй, Маконтай, қуасың ба сен? Ох, жа, мен Сат әкеліңдер, балалар. Ойбай, міне менде саты бар. Апа, арттырыңыз, қысылып жатыр. Опа. Апам арнап саты қойып берейін мен. Опа. Апа, осы сатымен шығып кетіңіз. Әлі де Ойбай. мен шыға алмаймын ғой, жаным. Әлі де Енді бірдеңе қылып шығып кетсеңізші, апа. Опа, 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 опа шыға деп. салайын. Ойбай! Ойбай, аяғым. А, жақсы, апа. Маконтай, шығып бара бер. Ох, мен қаза берейін. Қазір бір су шығатын шығар. Арқаңа көмектессең, күрек алып. Так, ей, Маконтай. О, мынау секіріп түсе сала, аяғы сынбай ма? Солай көмектесе бер, жақсы. Так, Маконтай, маған анда қасты берші. Су дегенде, әйтеуір дегенде су толды. Так. Опа, деп. Ал жа, мен мына жақта кірісе берейін. Опа, опа. Құдыққа түсіп кетпейсің. Енді жақсы болды, атама. Малдар су суарады. Балаларым, сендерге әкелдім қымыз. О, жақсы болды, көрім шаршап, терім шығып жатыр еді. Андағы Маконтай іше ғой, мә. Іше ғой. Маконтай, әкел бер менікін. Менікін берсе, Маконтай, артындамын ғой. О, жақсы. Апа, рахмет, апашқым, жаным. О, жақсы, апа, үйге бара беріңіз. Апа, жақсылап тұрып чай қайнатып қойыңызшы. Жарайды, балам, құт болады, балам. Так. Ойбай, Маконтай, маған әлгі жіңішке ағаштан берші, мына жаққа тіреу салатын. О, рахмет, Маконтай. Так, қайда кетіп қалды әлгі ағашым? Ё-моё. Ағашымды таппай қалдым ғой. О, міне. Так. Оппана. Оппана деп. Атам деген қуанып қалатын болды, иә, Маконтай? Иә. Так, иә, жақсы. Енді не керек? Енді Тастың жұқасымен жабармыз. Тастың жұқасы бар ма сенде? Бар. Тастың жұқасын маған бере сал. Тоқта, мен мына жақтан түсіп алайын. Опа. Опа деп. Опа деп. Так. Қане, Маконтай, жаңағыны беріп жібер. О, жақсы. Так, былай былай алып қояйын. Мыналарды былай былай. Опа, опа, опа деп. Мынаны бүйтіп, мынаны бүйтіп, былай, былай. Опа, опа, опа деп. Былай тұр, Маконтай. Опа, опа деп. Атам қуанып қалатын болды ғой, шіркін. Опа деп. Опа деп. Опа, опа, опа. О, жақсы болды, Маконтай. Так, о, Маконтай, істеп болдым. О, міне, Маконтай. Керемет болды. Атам енді қуанып қалатын болды, е? Так, мен мына жаққа былай былай. Су ішетін бір ыдыс қойып қояйын. Қойып қояйық па? Білмеймін, маған бере салсаң, мен қоя саламын. Опа, опа, опа деп. Опа, опа, опа деп. Так, осылай қояйық. Вот, нормально. О, міне, ора, Маконтай, жігітсің ғой. Сен де апама көмектесетін жасқа келіп қалыпсың. Жақсы, мынаны былай не жердерге Ай, опа, балаларым, опа, опа деп қоя салайын. балаларым. Ау, Ет қойып ішіңдер, балалар. Жақсы, апа, бардық. Жүріңдер тез-тез. Кеттік, Мәкентай, үйге барайық. Қолдарың жуыңдар, жарай ма? Міндетті түрде. Жақсы, апа. Ұстаңдар ғой енді, сақ топырақ. Кетей былай, ей. Қолымызды жуып алайық, давай. Қолымды қайда жуамын? Болыңдар, балалар. А, жүр, кеттік. О, жаңбыр жауды ғой, соны қолымызды жуып алмаймыз ба? Опа, опа, опа. О, жақсы. Жаңбырдың сулары. Жаңбыр деген лезде тоқтайды бізде. Ай, Так. Наконтай, Наконтай. Ағам, тез шақыршы. Келдім, апа, тоқтаңыз, мен мынаны қазір, апа, қоя беріңіз, мен мынаның үстіне қойып келейін барып. Мәкөнтайдың бөлмесіне салып, Қара шашасың ба, ақшай ма? Ақшай. Опа деп бәрін салып жіберейін, атам сұрайды ғой келгенде. Опа, опа. Ал, мына Жақсы, ішіне барлығын қояйын. салдым. Апа, баратырмын. Бол, балам. Ал, Келдім, апа. Чай. Мәкөнтай ішіп жатыр, ұялмағыр. Мына ішіне қой, балам. О, апа маған керемет чай қайнатып қойды. Так, мен чайымды ішіп алайын. Опа, жақсы, достар. Осымен біздің влогымыз аяқталды. Енді келесі бөлімі, келесі влогты тағы күтетін болсаңыздар, видеоға лайк басып, арнаға тіркеліп, барлығын жасап кетіңіздер. Тоқтаңыздар, мен қазір. Апа, менің көрермендеріммен қоштасып жіберіңіз. Сау болыңдар. Жақсы, сау барлықтарыңа. Әжелеріңе де аман айтыңдар, менен сәлем айт. Ой дейді, не деген кетті, жақсы.